68 жасар Ырысжан Пазылғызының атқарған қызметі көп. Таксиді айдап, тауартанушы маман, қойма меңгерушісі де болған. Бүгінде бір баласы мен екі немересі бар зейнеткер музыка десе жанын береді. Ән байқауына алғаш рет қатысуы. Әнді өте жақсы көрем, жас кез мен мектепте оқығаннан, мен әнді жүз сүйіп тыңдаймын, өзімді орындап солай жүргім. А бірақ байқауға бірінші рет қатысып тұрмын. Байқауға қатысқан әрине жақсы, өзіңді өзің сынайсың, өзіңнің мініңді, өзің сырттан өзіңді көресің. Мен әуесқой әншімін. Музыкалық білімім жоқ, ешқандай. Нота ештеңе танымаймын, а бірақ әнді жақсы көрем, сүйем. Бұл жолы қалалыған бәйгесіне 13 қатысушы келді. Өткен жылдан ерекшелігі бұл жасы 70-ке таяу қатысушылар көп. Олар жанына жақын дауысына сай келетін әндерді таңдаған. Әлі-ғазылар алқасының арасында отырған байқаудың өткен жылғы жеңімпазы Қайрат Бешімов айтулы шараның шарапаты мол дейді. Сондай кісілер әлі энтузиаз, сондай жүректері көңілдері жас, осындай керемет сайысқа қатысуына өзім енді қуаныштымын. Өйткені ол кісілер әлі де айтады ғой, өзі қартайса да көңілі қартаймаған сондай мықты кісілер, зейнеткерлер. 80-ге келген осында бір апайымыз бар. Ол кісі мысалы орыстың играй гармонияны айтады, өзі орыс әжесі. Сондай кісілер стимул береді. Бір екіншісінен басым түскен байқауда үздікті анықтау оңай болмады. Сайыс қорытындысына сай Валентина Живаева алтын дауыс иегері атанды. Ал көрермендер арасында онлайн дауыс беру бойынша Алтыншаш Шүкібаева жеңімпаз деп танылды. Осылайша барлық қатысушыларға сый-сияпат жасалып, сахнада ұмытылмас сәт сыйланды. Айгүл Мырзағалиқызы, Василий Вережников, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат.